73 мемлекеттен 598 спортшы қатысқан әлем біріншілігінде қазақстандық боксшылар топ жарды. Черногорияның Будва қаласында өткен жастар арасындағы Бұлғары қолғап бәсекесі жерлестеріміз үшін сәтті болды. Ел спортшылары 6 алтын, 1 күміс және 10 қола медальдарын еншілеп, командалық есепте көш бастады. Мамандар бұған дейін әлем чемпионаттарынан 2 алтыннан артық алып көрмеген отандық бокс үшін бұл тарихи нәтиже дейді. Жеңімпаздар қатарында түркістандық спортшылар да бар. Оңтүстік өңірден аттанған 5 спортшымыздың 4-еуі жүлдеге ілігіп, тек 1-еуі ғана жарыс жолын ерте аяқтады. Алтыннан алқа тағынғандар қатарында 67 келі салмақ дәрежесінде жұдырықтасқан Төрехан Сабырхан да бар. Әлем чемпионы атанды. Және ең үздік боксшы атағы берді. Аллаға шүкір. Үзілмей тоқтамаймыз. Алла қаласа, алдағы ересектер арасында қадам басшадық. Енді ересектер арасында дәл осылай әлем чемпионы боламын деген ойдан алғаласа ол ойымыз сендім. Жеңіспен оралған жүлдегерлерді жерлестері Шымкент әуежайынан күтіп алып, құрмет қошеметке бөлет. Қарсы алу іс-шарасына облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының өкілдері мен қала тұрғындары қатысты. Келушілер ел мерейін үстем еткен спортшыларға алғыс айтып, жылы лебіздерін жеткізді. Жаттықтырушылардың еңбегі қой айтқан кезде сетім жаттықтырушылар бұл жарысқа 2 жылдан бері дайындалды, тер төкті. Бұның алдында үлкен Азия чемпионаттары болды, әлем кубогы бар. Бұған дейін жас өспірімдер арасында 4 дүркін Азия чемпионы атанып үлгерген ұлттық құрама капитаны Төрехан Сабырхан енді ересектер қатарына қосылмақ. Бағы мен бабы қатар келген боксшының жеке бапкері босаң суға болмайды, нәтижені ересектер арасында еселеп, олимпиада шыңын бағындыруымыз қажет дейді. 4 дүркін Азия чемпионы және әлем чемпионы деген атақпен ересектерге қадам басып отырмыз. Алдымызда осы келесі айда ересектерді Сондай ақ қыздар арасында қолғап түйістірген Бағжан Отынбай, Аружан Жаңабаева және Шұғыла Нәлібайлар қола медальді қанаға тұтты. Қанат Жолдасбек, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.